еліміздегі аграрлық білім беру саласында көшбасшы және де қара шаңырағы атанған қарапайымдылық пен қазақилықтың ортасы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің оқытушылары, мұғалімдері және де белсенді студенттері. Мен өзімді таныстыра кететін болсам, аты жөнім Керімбек Нұрбосын Әбдіманапұлы, гидротехника, мелиорация және бизнес факультетінің екінші курс студентімін. Университетіміздегі зиялы қазақ пікірсайыс клубының координаторы болып табыламын. Енді өзіміздің зиялы қазақ пікірсайыс клубы жайлы айта кететін болсам, зиялы қазақ пікірсайыс клубы 2003 жылы қабырғасы осы мемлекет университет басшылығының және де белсенді студенттердің бірлесуінің арқасында қаланған болатын. 12 жылдық тарихы бар зиялы қазақ пікірсайыс клубының бағындырған белестері өте көп және де республика көлемінде өте абыройлы клубтардың бірі болып табылады. Клубтың негізгі мақсаты жоғарғы оқу орны қабырғасындағы студенттердің интеллектуалды білімін арттырумен қатар кез келген ортада көшбасшылық және де ораторлық қабілеттерін қоса дамыту болып табылады. Негізінен біздің клубымыздың осы 12 жылдық тарихы бар клубымыздың жеткен жетістіктері өте көп. Соның ішінде осы 2014-2015 жылғы жеткен жетістіктеріміз жайлы хабарлауыма рұқсат етіңіздер. Алғаш оқу жылы басталғаннан кейін 25-26 қазан, яғни 2014 жылы Астана қаласында Нұр Отан партиясының 12-ші клубыне арналған республикалық пікірсайыс турнирінде университетіміздің 3-ші курс студенті Рысбекова Диана ханым үздік спикер номинациясын жеңіп алған болатын. Және де жеңісті жолымыз жалғасын тауып 2014 жылдың 1-ші қарашасында Қазақ ұлттық медицина университетінде алғашқы ректоры Аспендияровтың 125 жылдығына орай өткен дұрыс тамақтану денсаулық кепілі атты қалалық пікірсайыс турнирінде Қайып Арайлы менен Әли Нұрберген университетіміздің студенттері 2-ші орынды жеңіп алған болатын. Және де 9-ші қараша күні Тұрар Рысқұлов атындағы жаңа экономикалық университетінде университетіміздің студенттері жас пікірсайысшыларға арналған айскрим қалалық турнирінде Ниязбеков Асылжан мен Шалауова Жансая жүлделі 3-ші орынға ие болған болатын. Жеңісті жолымыз өз жалғасын тауып 15-16 қараша күндері, яғни 2014 жылы Алматы қаласында өз жанымыздағы халықаралық бизнес университетінде өткен республикалық ерекше турнирде университетіміздің студенті Рысбекова Диана 1-ші орын, яғни чемпион атағын жеңіп алған болатын. Және 22-ші қараша күні 2014 жылы Шымкент қаласының облыстық жас қазақ пікірсайыс орталығын өткізген Нұрлы жол болашаққа бастар жол атты пікірсайыс аймақтық турнирінде университетіміздің 4-ші курс студенті Жәнібекова Гүлжахан ең үздік төреші номинациясын жеңген болатын. 2014 жылдың 1-ші желтоқсанында Азамат интеллектуалды клубы, яғни қоғамдық қорының өткізген еліміздің бұрынғы арландар мен бүгінгі тарландардың турнирінде университетіміздің студенті Қайып 3-ші курс студенті Қайып Арайлым солтүстік саңлағы атауын иеленіп өз дивизионында чемпион атанған болатын. Және де 2015 жылдың 2-ші ақпан айында Қазақ қыздар мемлекеттік педагогикалық университетінде өткен достық пікірсайыс турнирінде университетіміздің 1-ші курс магистранты Оңласын Ұлжан ханым ең үздік төреші номинациясын жеңіп алған болатын. Және биылғы жылғы жеңісіміз осы жақын арада болған 20-22 ақпан айында Тараз қаласында өткен Қазақ хандығының 550 жылдығы тәуелсіздік пен мемлекеттіктің ынтымақпенен мәңгілік еліктің белгісі атты Тарсукап 3-ші республикалық пікірсайыс турнирінде университеттің студенттері Керімбек Нұрбосын, яғни мен және Рысбекова Диана ханым 2-ші орын иеленген болатынбыз. Алдағы университеттің басшылығының қолдауымен және белсенді студенттердің белсенділігі арқасында біздің жететін жетістіктеріміз, бағындырар белестеріміз әлі алда дегім келеді. Және де осы орайда университет басшылығына бізге қолдау көрсетіп отқан Тілектес Исабайұлына үлкен рахметімді білдіргім келеді.